Kenje şaşın aldı değil mi? Ya. Yeah. Aa, kenje şaşın aldı ya. Yeah. Ya boyap kelmegeni jaqsı boptı ya? Jo şaşın da aldım kişkene endi köktem geldi kün jolında kişke retke gelip aldından beri pikol tıstap koymaydı o yeril şapkın şeş kepkan şeş dep şeştim mine. Jok. Кеп несин шляпасын кисе чалдар сыяк сөйлөй берет. Эй, ойладык кепке кисе хача молодёжный заманауй десин, чал чалдыгын сый деп шашын алды. Аллага шүкүр мине. Катышы болуп келген кезде шашын боялган эди, энди алдагы убакта бояо оюңда жок чыгар. Жок, бояо ойдо жок. Накты болду. Накты. Угу. Негизи башка бир катышуунун шашын бояйм деген бир ой бар эди, я менин билүүмше. А, Олжас? Бар микрофону. Онун түсүдө бир эрекше болгон. Kanday et süvet mensiz derge civerim bu ya. Kanday ya da rasım indi. Meni ismini tür almayı tırım. Kunduzdum töpülü isi yaktı. A, sonday miydi? Yes. Anday bir ne sürü emes, ne rozlu emes, sonday bir tüvet edin. Ya, kızılğa jaqın bir kızı. Bırak, kenje şaşın boyağın edin. Sol kese de aytkam, kenjege unayma özüne deyip, sol şınlı kek kegip jürgen, sol şaşına nıngaysızdan. Sosun, men de boyasam solay bok kalanma. Mors deken tırnak boyaysındar. Жоған жігіттер ят емес па шашымызды бояп Алла Тағала берген өзіміздің керемет өзіміздің керемет светіміз бар ғой. Сен өзіңе қарамасаң шеділ. Мен не қай жерді бояттым? Тірлігіңді айтсайшы осы жерде. Ау? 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 Өтірік төбет етпей ақ қойшы. Ау? А өзіңе не үшін қарап алу керек? Бояп жүр ме не шашын бояған ба жоқ әлде? Жоқ, бояудың қажеті жоқ. Боямаса да тірліктерін көріп жүр қойшы, істеп жүрген барлығын. Ой, енді шашқа енді тірліктер. Сөзді бұрмаламашы енді. Тірлігіңді дұрыс тастайшы, болды. Өз-өзіңе қарап кішкене реттеліп дегендей. Енді тырнақтарын бояп келіңдер келесі эфирде онда. Тырнаққа дейін кетпейміз енді, бірақ. Бірдеңе айтқым келді. А, сөзінен қайтып қалды. Жалпы енді қалдарың қалай, көңіл күйлерің қалай, барлығы орнында ма? Я, көптеген көрермендер бізден жаңағыдай сұрап жатыр ғой, Ербол мен Ботаның жағдайы не болып жатыр, қаншама күн өтті сырласу кафесіне екеуінің кеткелі, әлі бір хабарын берген жоқсыңдар деп уайымдап жатыр сіздерді. Қалдарың қалай, Бота? Депрессияда ғой қазір. Кім, қайсы депрессияда? Қайырлы күн баршаларыңызға. Бота емес шығар, иә? Ербол. Иә, ондай сұрақтар көбейіп жатыр қазір. Көп сұрап жатыр. Енді менің анам бүгін Ақтаудан келеді түнде. Сөйт, соған мен Ботаға ұсынған болады негізі, анам мен таныстырайын деп. Мәссаған. Оля, Ербол сенікі жай ма? Бірінші қызын өзімен таныспай жатып, қалай анаммен таныстырайын деп. Бота екеміз бір-бірімізді танимыз, жақсы білеміз. Сондықтан да енді егер де сондай мүмкіндік болып жатса, анаммен таныстыруға мен дайынмын сені. Енді Ботаның келіскен-келіспегенін қазір сұрайтын боламыз. Анаң хабардар ма? Анам хабарсыз, бірақ енді Ербол. Енді мен Ботаның нақты жауабын білмеймін ғой әлі. Ботаның нақты жауабын білмеймін. Сондықтан да енді анама да айтқан жоқпын. Енді сен қазір Ботаға анам хабарсыз, бірақ мен сені таныстырайын деп жатырмын десе, жауап жоқ болатын шығар онда, е, Бота? Бірақ анам оған қарсы болмайды деп ойлаймын. Жоқ, осындай бүкіл жаңалықтарды Ербол сен ғана білетін сияқтысың. Сен мамаң да білмейді, Бота да білмейді да таныстырып. Енді дұрыс қой, мен айттым ғой, өз-өзімді жоғалтып алдым деп, е? Мысалы алдында эфирде. Енді Енді я ойлана-ойлана келе осындай шешім дұрыс шығар деп ойлаймын мен өзім бойынша. Сол Ербол, сен анаңда хабарсыз, Ботада хабарсыз екеуін кездестіріп ба, сен вообще өз-өзің жоғалтып алып жатырсың ғой? Исчез пропал боласың ғой? Жоқ, жоғалтпаймын. Ол жолы бәрі басқаша болады деген ойдамын. Бірақ сен анаңа айтпай кездестірмекшісің бе, кәдімгідей тосын сый жасамақшысың? Иә, анама сюрприз жасағым келген. Е, Ербол, уже бұл тосын сый емес. Жоқ, Ербол, бұл уже тосын сый емес, сен айтып қойдың, анаңа уже жеткен шығар бұл хабар. Иә, уже жеткен. Кешке шыққанда саған хабарласады, балам не болды саған? Қарсы болмайды деген ойдам. Саған сюрприз дайын керісінше бүгін кешке. Дайындал сен, Ербол, тақым қысып отыр. Өйткені менің таңдаған қызымды қолдайды деген ойдам. Қаттырақ сөйлеші, Ерболжан, дым естілмейді. Менің таңдаған қызымды қолдайды деген ойдам, анам. Сол үшін де таныстырғым келеді. Жоқ, Ербол, негізі сюрприз деген, сен басына орамал тағып, дайын келін әкесең, ол сюрприз болады. Бота ертең бұрылып кетіп қалса не істейсің? Бұрылып кетіп қалмайды, мен Ботаның рұқсатын сұрап жатырмын мен. Бота, анаммен танысуға қалай қарайсың дегендей. Жоқ, Ербол, қарашы, сен мына жақта өзің де жолың, Ботаның да жолын жауып жатсың. Өзімнің таңдаған жарыма атадан қарсы болмайды шығар деп тұрсың. Оны неге басында айтпадың? Сен о баста айттың ғой, анам не дейді, сол нәрсе болады. Анам егер қарсы болса, мен де Ботаға жоламаймын деп айтқан болатынсың. Неге ойың өзгеріп, енді уже қаншама уақыт өтті, Ботаға міне даже үміткер келмейді сол үшін. Аружан, енді ол кездерде
Жарайды, Ербол, сен ойланаш, бір ата-ана деп. Сен ерекшелігіңде болсаң енді ботадан ұзан страдать что ли? Бота не страдает, кім бота? Қарашы, Ербол. Ербол, сен қазір анамен таныстырам деп сен алысқа кетіп бара жатсың да? Қарашы, Ербол, алысқа кетіп қалдың, анамен таныстырам. Сырласуда сендер не әңгімейтіндер? Жалпы танысып жалғасатындай бір ниет, бір болды ма сөйлесіңдер ма? Жалғасады-ау деген үміт бар ма негізі? Бірінші соны шешіп алу керек сияқты негізінде ше. Негізі жалғасу керек бұл таныстық. Бірақ та негізі бота хабардар ма негізі жалғасу керек екен. Бота да бұл жағынан хабардар емес. Тек қана өзім хабардармын, бірақ бұл таныстық жалғасу керек деп ойлаймын. Ербол бір болжамдар әлемінде өмір сүріп жатыр. Болжамы былай болу керек, жобасы былай болу керек, ешкім хабардар емес. Сен мүмкін ботамен үйленіп кеткен шығарсың, бірақ бота хабардар емес одан. А? Ешкім бізде хабардар емеспіз, ешкім білмейді. Олжан, бота білетін шығар. Негізі камераға қарап, Ербол, сен неқта осы күнге дейін көріп келе жатырсың, тек сөзбен ғана да, сөзбен ғана. Мына жерге келгенің ғана болмаса ше, мына жерде ботақан деп бір тақпақ айтқаның болмаса, іштеңе көрмедік. Жалпы бір кішкентай ғана бірнеңе сыйлап, бір мына жақта үмітте, мен сен үшін үміткер болуға дайынмын, даже шығып кетсем де болады деген бір нақты бір қадамдар бар ма жалпы? Енді анаммен таныстыру ол одан асқан үлкен қадам деп ойлаймын. Ал егер анаң боданы көріп ұрсып тастаса ше? Ұрыспайды, көндіремін. Қалай көндіресің оны? Өзің тосын сый ретінде апара жатсаң, көріп ойбай не сұмдық масқара Ербол, мен кеттім деп орнынан тұрып кетіп қалса, күштеп отырғызып қоймайсың ба анаңды? Жоқ, олай істемейді менің анам. Менің анам сөйлескенмін осы жақында. Енді өзің біл, өзің шеш деген. Негізі бар ғой, Ербол, қарашы, біздің ер азаматтар деп біз төмен түсіріп саттық қой, бірақ қараңыздар, естеріңізде болса, осы Жаңылған Нұрланмен танысқысы келген кезде редакцияға жаймен деп барып, үміткер болып келді да, мысалға шы, қараңыздар. Ал енді Ербол, сен әлі ауызбен айтып атсын. Менің ойымша үміткер болып келгеніңде, мысалға редакциямен ақылдасып ше, бәрібір қатысушы боласың, бірақ үміткер болып келіп, ботаға келсең, қабылдайтыныңыз бәрібір қабылдайтын еді сенді. Үміткерді итеріп тастамай, осындай ерлік істейтін ер азаматтарымыз не үшін азайып бара жатыр? Ербол. Нық-нық сөйле. Сен алдында сырласуға бардың. Одан кейін 4 күн өтіп кетті мысалға. Я сырғым келеді, таныстығым жалғастырып жатыр деп. Нық-нық сөйлесейші. Расымен де саған нешінші рет мүмкіндік беріп жатырмыз жалпы? Бота нешінші рет мүмкіндік беріп жатыр? Және сол осы 4 күн ішінде қандай қадам болды? Қадам болғанда Ақнұр, енді эфирдің сыртында да айтып жүрсің, осы әңгімені сен жаңалықтан жалпы эфирдің ішіне айтып отырсың. Осы әңгімен мен өзі Балназым кім бар тағы? Жаннұр, Ақнұр, тағы бір 4 қатысушыдан есім қайта-қайта келіп айтып отыр енді. Сырт жақта енді екеуі екі жаққа кеткен ба, қайта-қайта сен ойың кетпеді ма деп. Сен өзіңе қалдамашы, өзің так воспринимаешь просто. Негізі Ақнұр дұрыс айтады. Қазір жігіттерден қарағанда қыздар более, не знаю, мужественнее что ли, қадам жасай алады. Қыздар более романтиканы көрсете алады. Олдар, білмеймін сендер қалай соны не можете додуматься? Айбек, менің күлкім келіп жатыр дейді ана жақта. Эмоциям ұстай алмай жатырмын. Шынайы шығып жатыр. Барлық жігіттер деген жоқ. Көбінесе. Қазақта ұлы сөз бар ғой, слово надо соответствовать дейді ма, не дейді? Қазақта ұлы сөз бар дейді ма. Жаннұр мен Нұрлан, не деп жатсыңдар микрофонсыз? Не тиіп кетті саған, Жаннұр? Нұрланды айтамын да, өтірік Жаңылханды айтты, Жаннұрды айтты дегенге жыным келіп тұр. Мен бір ретте болсын Нұрланға Жаңылхан деген сөзді бір ретте болсын айтып көрмегенмін. Ешқашан бірге тұрған шығармын, бірақ Жаңылхан туралы ештеңе айтпағанмын. Өзім ойластырып алған екен ғой мені. Солай екен. Жоқ, енді сендер айттыңдар ғой. Кім айтқан білесің, бірақ маңайып айттың да. Сен айттың ше, иә? Сен де айттың. Мен айтқаным, мен саған олай айтқан жоқ, мен просто соны естіп қалдым. Мен мойым долап жүр сөйтіп, короче. Мына жерде кезе соқтық па білмеймін, бірақ қара. Гүл бермесе берілме. Шақмырза, мына жақта Балназым білеткен, мүмкін Жаннұр да білеткен, Дастанды мүмкін Мейірбекте сұраймыз еще. Мені. Бестік күштік емес, бестік болды уже. Неге өтірік жала жабуды қоймайсыңдар? Жаңылхан, Нұрланға келген шығар. Жаңылхан туралы жаңағы білмеймін, Дастан сұрады, мен білемін, жақсы білемін, бірақ мен ешқашан саған Жаңылхан туралы бірде бір сөз айтқан емес. Нұрлан, мен ғана айтқанда не айттың сен маған? Мен бір нәрсені не айттым, соны айтшы, соны айтшы, не айтқанымды. Енді жеке өмір туралы айтпай қойын, бірақ сен айттың ғой бүйтіп. Ойың бар ма деген сияқты мүмкін ойланып көресің деп айтқан жоқсың, сен айтқан. Мен Нұрлан. Қазір ораза, Алла көріп тұр, ешқашан айтқан жоқ. Сен де айтпадың, иә? Өтірік не помню, өтірік айтқан жоқпын деп. Оны білем айтқан. Ақнұр айтты еще.
Жоқ, мен айтқанда да кешірім сұраймын. Қарашы, сен таныстық болған дүние, оны не қалай жоққа шығарасың сен? Таныстыңдар ғой, бірақ өтірік па не ол? Енді мүмкін сағынып отқан шығар жаңа ханды. Жаңа ханды десе, сен сонша реакция бересің. Негізі мен өзімен өзім жүрген адам ғой, үміткерім кетіп, ей, просто так отсам, мынақтан кеп, біреуге айтып кетеді, ладно қойшы деп, екіншіге айтып кетеді, үшіншіге айтып кетеді, уже миға кіргізіп отыр соның бәрін қайта-қайта. Кірді ме соң? Сен Жаңыл ханнан үміттісің ау деймін, Жаңыл хан туралы теманы өзің ашып отырсың ғой осы жерде. Иә, ашып отырмын. Үміттісің өйткені. Жоқ, енді сендерге бір сұрағым бар да, сырт жақта болып жатқан бір әңгімелерді өздерің бүйтіп естіп, мынақ айтпай қойыңдар, жарай ма? Маған кеп, сыртта да айтпай қойыңдар. Сен өзің қозап кеттің. Не деп жүрсің? Мен ерлігін айттым Жаңыл ханның. Я өтірік емес қой. Жаңыл нұр не деп айтты? Енді үміткерім жоқ қазір, мен сұрақ қойды да. Жаңыл ханда ойын бар ма деп қайта-қайта кеп сұрайды да. Мен енді ойын бар жоқ деп айтпаймын бұларға. Ақ нұр сен айттың дейді. Мен өзім Жаңыл ханда ойын бар ма, еш нәрсе айтқан жоқпын. Мен өтірік сұрадым дейді. Сыр болған шығар, енді мен сырлашып қойғаным үшін кешірім сұраймын негізінде. Жоқ, Ағнұр саған Жаңыл хан айтты ма осылай Нұрлан екеумізді қосып отырсыз? Жоқ, мен ондай әңгіме айтқан жоқпын, Байзек сен ба айтқан? Нет, Байзек негізінде Нұрлан мен Жаңыл ханды қолдайтын. Екеуі танысып жүрген кезде Нұрланға ақыл айтқан болатын. Екеуің жақсысыңдар, бір-бірлерін түсінсеңдер кезінде айтқан болатын. Мүмкін Балназым сен айтқан шығарсың деп тұрмын мен. Иә, Балназым айтты. Қызық, мен негізі Ерболға сұрақ қойып едім, 4 күннің ішінде қандай қадамдар жасалды деп. Нұрлан қалай Жаңыл ханға бұл тақырыпты ауыстырып жіберген, өзім байқамай қалдым бар ғой. Не басталып кетті? Сонымен сұрағыма жауап берші Ербол. 4 күн ішінде қандай қадамдар болды? Қадам болғанда қадам болған жоқ ешқандай, бірақ бота мен сөйлесуге тырысам, ол менен қашқақтайды. Кездесуге тырысам, қашқақтайды, уақытым жоқ дейді. Ол тырысам деген қадам емес қой. Енді қадам болғанда сондай ғана ғой. Жоқ, бір жоспарларың бар шығар, мүмкін алып қашып кету бір ойларың да бар шығар, мүмкін. Алып қашу былай тұрсын, бірінші танысып алайық. Жаңа ғана танимын деген едің ғой. Естімедім. Сен жаңа ғана танимын ботаны деп едің ғой. Жоқ, былай ортада танысып алайық деген ғой. Ортада танысу керек. Иә. Білмеймін, жаңа ғана Шахмырза сөйтіп айтты ғой, мен ботаны танимын, қайтемін, мен анаммен таныстырамын деген. Айтып отыр ғой, танымайсың, таныспайды ол сенімен деп. Былай енді танимыз ғой, бір-бірімізді, характерімізді де білеміз. Қарашы Ербол, жарайды, бүйтсе де анаңмен таныстырамын деп апардың, и саған анаң айтса, жарайды енді балам, өзің біл, ботаны бүгін ертең алып келесің, не істейсің? Бүгін ертең алып келемін. Бота хабардар бала ма одан алып баратын? Құсын еділ сөйлемеші, ана артындағы кісінің дауысы естілмей жатса, сенің аузың жабылмайды. Енді бір екі күнде алып кел десе, оған да дайынбыз. Алып келесің. Ботаны өзі келісім болсын. Бота үшін шешімнің барлығы қабылданып қойыпты. Бота, не дейсің? Анаммен таныстырам дейді. Бүгін келе ма анаң, Ербол? Анаң бүгін келе ма? Иә, бүгін түнгі 12-де самолеттен түседі. Бірден сол түнгі 12-де таныстырасың ба екеуі? Иә, былай көліктің ішінде таныстырып, жолдың екеуі. Көліктің ішінде таныстырып. Енді түнгі уақытта. Бота, сенің өмірлік арманың шығар ғой. Ол тосын сый еді ғой, Ербол, көліктің ішінде таныстырамын деген. Айтып қойған несі? Негізі маған кеше жақындап сөйлесек деп шақырды, сонымен жарайды деп бардым. Мына жерде ғой, эфирдің сыртында. Сөйтіп айтады, бүгін негізі сен кеше бүгін деп едің ғой, бүгін анам келеді, бүгін қарсы алайық деген сияқты. Қандай машина дейді? Сонымен сөзін айтқам, негізінде мен саған тұрмысқа шығайын деп жатқан жоқпын, Ербол. Егер мен саған тұрмысқа шығып, немесе екеуміздің ара қатынасымыз жұптықтан асып барады, иә, танысам, бірақ жай таныстыққа өйтіп танысу менің ойымша орынсыз деген сияқты айтқан болатын. Дайын емессің демек сен? Негізі тұрмысқа шығуға әрине мен дайынмын. Бірақ жоқ, нақты осы таныстыққа енді анасының қарсылығын біле тұра, ескере тұра. Жоқ, дайын емеспін. Дайын емессің. Не істейміз, Ербол, дайын емеспін дейді? Енді мен кеше ботаға да айтқан болатын. Не үшін маған таныстық дейді да, сен анаңмен. Мен айтамын, егер біз сөйлессек, біз егер де араласақ, онда біз тек қана үйлену үшін ғана сөйлесеміз деп. Сондықтан мен нақты қадам осындай анаммен таныстырамын дегенім, значит, ол ар жағында түбі
үйленуге апарат деген сөз бұйырса. Негізі Ербол анаңа тосын сый ұнамайтын сияқты. Біріншіден анаңмен өзің жеке тағы да сөйлесіп, анаң мысалы ойлайды да, мына балам мына қыздың атынан осынша уақыт мысалы жүгіріп жүр ғой, мен осы бір батамды берейін деп беретін шығар жалпы жеке сөйлескен кезде. Одан кейін батасын бергеннен кейін мына жерде ақыры ботаның жаңағы сөзін елемей тұрсың ғой, сен өзің шешіп отырсың ғой бәрін. Бірден алып қаш. Енді мен анаммен сөйлестім ол жайында. Анам рұқсатын берді. Өзің білесің балам деп. Болды ғой онда, басқа не сұрайсың? Жоқ, мен мына жерде ботаның рұқсаты маған керек анаммен таныстыру үшін. Жоқ, Ербол, мен мына жерде мүлдем түсініп отқан жоқпын да. Сен алдында таныстық болып отқан кезінде сен бірінші кездесуден кейін анаң саған хабарласып айтты, ботаны біз келін ретінде көрмейміз және де таныстықты тоқтат. Мүлдем әкелме деді. Екінші рет таныстық болып отқан кезінде сен уже қазір айтып отырсың, иә? Анаммен танысырамын, анам қарсы болса да, қарсы болмаса да мен алам дейсің. Сонда қай жерде шындық, қай жерде өтірік болып отыр сенің жағыңда? Нұрсұлтан, сенің сұрағың жауап бере алмайды. Қараңыздаршы, мен Ербол болып, мен сіздерге түсіндіріп көрейін. Негізінде ботаны клиптан көрді, сахнадан көрді. Ербол емесің, бірақ соны түсіндіріп сен Ербол емессің ғой, сен қалай Ербол үшін жоқ? Айташы, живойынан қалай керемет қыз екенін таныстырайын деп едім деп айтшышы. Ербол, нақты сұраққа нақты жауап берші. Анаң ботамен танысуға разылығын берді ма? Иә, берді. Ешқандай кедергі жоқ демек, ботамен танысу. Ешқандай кедергі болмайды. Енді анаң ботамен танысуға да қарсы емес. Ол жағын сұраған жоқ анамнан, бірақ қарсы болмайды. Өйткені бұл жайлы сөйлесіп бедіңдер. Ботамен таныстырамын деп сөйлескен жоқ нақты, осылай кейінгіні сөйлесіп. Ботаға үйленемін деп сөйлестің бе? Не деп сөйлесің? Ботамен сөйлесемін дедім. Соны анам айтты, балам енді өзің білесің дегендей, сенің шешіміңді қолдаймын деген. Өткен жолы кім қарсы болып еді ботаға? Әкешім. Енді әкеңмен сөйлестің бе? Әкеммен сөйлескен жоқпын, мамаммен сөйлестім. Енді төрт күн ішінде біреудің командасын күтіп отырсың ба? Білмеймін, сержанттың келіп бұйрық бергенін күтіп отырсың ба? Не күтіп отырсың? Неге сөйлестің? Жоқ, Шақ мырза, осыны ойлана келе енді анаммен таныстырсам деген ойға келдім. Неге бірінші... ондай ойға? Неге әкеммен сөйлессем деген ойға келмейсің? Енді... Мен әкеммен сөйлескен жоқпын әлі ол туралы. Бірақ әкем... Кішкене енді әкеңмен сөйлесу таныстықтың алдында тұратын дүние ғой. Әкем де қолдайды деген ойдамын. Деген ойда болуың мүмкін, бірақ сөйлесіп көру негізі бүкіл сұрақтардың жауабын береді ғой. Сен осы ойдан қашан шығасың? Енді бірақ та Шақ мырза, мен енді бұрын алдыңғы эфирлерде айтып жүрдім ғой. Анам әкешемнің айтқанынан шықпаймын деп. Бірақ та мен ойлап қарасам, бұл менің өмірім екен. Сіздердің айтқан сөздеріңіздің барлығы миға жетті. Сосын? Енді өзім өмірім өзім шешеді екен. Енді... Солай ма екен? Е, солай. Ботан... Демек, атанан қарсы болса да ботан аласың ба? Е. Бота, сен өзің түсініп отырсың ба, не әңгіме болып жатқанын мына жерде? Сен жаңағы қазір іштеңе ішіп, іштеңе жеп, кәдімгі есің дұрыс, денің сау дұрыс па? Иә, дұрыс, дұрыс. Шынымен солай ма? Иә, иә. Енді ойлана келе мен айттым ғой алдыңғы эфирлерде, өзімді таба алмай жүрмін, өзіме кіріп кеткен сияқты. Кеше қымыз ішкен жоқ па, Айбек? Енді ойлана келе сондай нәрсені шештім, ботамен танысып, ботаны болашақ жарым ретінде көргім келеді. Мен бұл жерде түсінбей отырған нәрсем, Ербол танысқысы келді, одан ата-анасы қарсы болғаннан кейін жоқ деп аяқ тартты да. А жоқ, мен ойландым, өзім өмірім өзім қолымда, ботаммен танысады деген сияқты. Мен саған оншық емеспін ғой, сен дайын кезде танысып, дайын кезде таныспайды деген сияқты. Елеме, сен күтіп жүре бермей, мен саған басында мүмкіндік бердім ба, сол кезде қадамдар болу керек еді. Енді қазір ойланып, саралап, ата-анама қарсы шығам деп, мен білемін оның арты не болатынын. Сол үшін мен саған бір, менің өмірім саған ойыншық емес. Мен үшін шешім қабылдай салатындай. Мен ертең үйленемін деп қазір нақты айтып жатсың да, сен менің қандай адам екенін білмейсің. Менімен бір кездесуде неде болғанда жоқсың. Екеуміз бір апта болсын ортада даже танысып та көрген жоқпыз. Ота, мен сен үшін шешім қабылдап жатқан жоқпын. Мен сенің рұқсатын сұрап жатырмын. Анаммен танысуға мен саған айтқан жоқпын. Мен сен менің әйелім боласың деп. Мен саған айтып жатырмын просто. Мен сені болашақ жарым ретінде көргім келеді деп. Және де бұл мен сенен таныстыққа жол сұрап тұрмын деп. Я, алдыңғы эфирлерде мүмкін кішкене тежегішті бастым мен. Жоқ, жалпы енді Ербол, сен ойламайсың ба, қаншама мүмкіндік болды, мүмкіндіктің біреуін де пайдаланбадың. Енді қазір бота өзі наразылығын берсе де, ата-анасы, ботаның ата-анасы қарсы болса, сол кезде не істейсің? Ботаның да ата-анасын көндіреміз. Сен ботаның өзің қазір мына жерде отырып көндіре алмай отырсың, ата-анасы қалай көндірмекшің?
Жоқ, неге? Ербол, сен сенімді бұлай айтып, осы жерге отырайықшы, танысайықшы деп неге айтпадың? Неге обязательно ана мен таныстыру керек? Ол ертең мүмкін қызға ұнамайтын шығар, болашақта мүмкін сендер қосылмай қаласыңдар. Басқа жігітке айтатын болады, мен осындай Ербол деген жігітпен танысқан болатын. Тем более тікелей эфирде ол бәрі қалады ғой YouTube-та. Сен неге қызды ойламайсың ертеңгі күнін? Қазір просто мына жерге отырды, танысайықшы деп қолынан ұстап уверенно отырғызбайсың ба? Зачем ана мен таныстыруға? Қазір таныстырайын десе, мына жерге екеуі шығып танысайын десе, сендер айтасыңдар, атаңнан қарсы, сендер қалай танысасыңдар білмеймін дейсің. Жоқ, қызынатады, көрініп тұр ғой, екеуі анасымен бірінші таныстырып алып барып, таныстық жалғастырғысы келіп тұрған шығар. Жоқ, қарашы, анасы жарайды, қарсы болып жатыр, екеуі бір-бірін атқан біз байқап жүрміз, және де сырт келбетіме өте жарасады. Бірақ докажите, докажи өзінің анаңа, что ол сенің адамың, моя деді, моя, и все деген сияқты. Егер де сен сенімді болсаң, сенің анаң сосын разылығын береді. Бота ұнатса кездесуге шығар еді ғой, Ербол шақырып отырмын, шықпайды деп отыр. Ол бір-бірін ұнатады. Бота бұрыннан бері жоқ деп атолкнула, боже, бұрыннан бері отыр ғой, қанша шыдап отыр, шыдап отыр. Сен әлі қадам, нық қадам жасамай жатсың. Бота кездесуге шықпайды және қашқақтайды, өйткені өзінің бағасын білетін, өзін бірінші орынға қоятын адам ол. Өйткені қанша рет мүмкіндік берді, Ербол қадам басқан жоқ. Расымен де мысалға қазір анасымен таныстыратын болса, ертең ештеңе шықпай қалса, бүкіл елдің алдында Бота бір жігіттің ата-анасымен танысқан қыз ретінде қалып қояды кәдімгідей. Ол да бір атақ қой мысалға. Ол жағын неге ойланбайсың? Неге анаңа дәлелдей алмайсың өзің? Камила ханым, мен осы уақытқа дейін бір қызды анаммен, әкеммен таныстырып көрмегем. Бұл нақты қадам. Сонда сен былай істе деп тұрсың ғой, мен өзім анама дәлелдей алмаймын Ботаның жақсы қыз екенін. Бота, сен өзің дәлелде деп кәдімгідей салмақты Ботаға ия артып тұрсың ғой. Жоқ, Камила ханым, олай емес. Мен анама бәрін түсіндіргем. Анамда көрген Бота неге Ботаның қандай екенін түсінбей отырмын. Бота шынымен бірдеме күтіп отқан сияқты ма? Ұнай ма, иә де, ұнамай ма, жоқ, немен сосып кеттіңдер? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Қабылдаған шешімі бар екен, анаммен таныстырам Ботаны дейді. Бота таныспайым деп отыр, көреміз енді қалай болатынын. Болжамдар әлемінен шыға ма екен, Ербол шықпай ма, білмейміз. Уақыт еншісіне қалдырамыз ба, Шақ мырза? Жоқ, менің ойымша нақты-нақты жауаптарын берсін. Бота танысасың ба, жоқ па? Мен Ерболмен таныспаймын, және де қатысушылардың көбісі ойлайсыздар ғой, Ботанда көңілі бар, Ботада кетер емес, үндемей жүр деген сияқты. Басында кішкене ең жақсы жігіт осы Ербол деген сияқты көзқарасым болды, бірақ осы иә бір екі айда бізге деген, екеумізге деген мүмкіндіктер берілді. Менің бір көңілім толатында ешқандай қадам көрген жоқпын. Сол үшін өмірімді және де таныстықты уақытында арнағым келмейді, сіздің де уақытыңызды алғым келмейді, Ербол. Сол үшін таныстық тоқтайды осы жерден. Бірақ та Бота ештен кеш жақсы, ештен кеш жақсы дейді ғой. Все таки бір мүмкіндік берсең. Бір мүмкіндік берсең, Бота, тірілеңдер. Жоқ, мүмкіндік болғанда мен алдында сырласу кафесіне бардым. Сол кезде де мен саған жауабын айтқан болатын. И жоқ, таныстық тоқтайды. Болды. Бота, бір мүмкіндік берсең. Бір мүмкіндік берсең, мүмкін. Жоқ, Ербол саған. Бота, бір мүмкіндік берсең. Кім береді үміт? Бота, де отырсың ғой мына жерде, барда қадам істесей жүндім да ауыр ғой. Жоқ, енді қадам болса болады ғой ол. Просто Бота енді былай үзілді кесілді жоқ демей ақ қой дегенім ғой, әлі уақыт емшісінде негізінде. Ербол, ой, кім Ербол? Мыңқ мыңқ етпей алдына бармайсың. Ербол, сен өмірі жұмыс істеп пе едің? Бәсе. Ботақан де. Ботақан де. Ботақан. Бота. Ботақан. Шынымен бір танысып көрейікші. Мес. Бір танысып көрейік. Ербек. Көңіліңе барлығына мен саған мүмкіндік бердім ғой. Менде қазір ішімде ешқандай ұшқын да жоқ, танысуға ниетім де жоқ.
Ол ұшқын жоқ болса, ұшқынды пайда қаларымыз. Сен негіз күшті баласың да, бірақ қандай, жоқ. Көп нәрсен ұзақ ойланасың, ұзақ шешесің, мүлдем екеміз, сәйкес келмейміз, мүлдем. Мен темпераментім бөлек, сенің бөлек, мен сен жанда ішім пысып кетеді, бір сұрақты 10 рет қоясың деген сияқты. Мен мүлдем мен адам емес сияқтысың. Сеған бір басқа шақ керексің. Плюс пен минус керісінше сәйкес келмеуші ме бота? Енді бірақ бота қараш, менің бұл ойланғаным, толғанғаным оның бәрі бос емес. Қазір сол ойланғанның арқасында мен осылай қазір саған осылай айтып тұрмын. Танысып көрейік, мен сені болашақ жарым ретінде көремін деп. Ал егер де мен бос сөйлей беретін болсам, мен баяғыда таныс болушы едім, и бір айдан кейін екеуміз отыратын едік айырылысып. Мен саған қазір нақты ойланып, ойымды жиып, жинақтап солай жауап айтып отырмын мен саған. Сондықтан енді бір мүмкіндік бергенде ештеңе жоқ шығар. Бір емес, негізінде екі мүмкіндік болды. Мақұл, ата-анаммен таныспасаң да қазір. Жай просто ортада танысып көрейік екеуміз. Мен бір нәрсе көріп тұрмын. Сен оны көрмейсің, сен оны білмейсің десе. Өзім ғана білемін. Жоқ, Ербол, бетімді қайтара берген маған да ұят болып тұршы. Сол үшін. Таныстық қойындаршы, көлдеп берлерші. Жоқ, таныс. Бір рет таныс көрейікші. Жоқ. Таныспай қойшы. Бір рет таныс көрейік. Қаршы. Әрима? Әрима? Бір рет таныс көреміз болды. Бір рет таныс көрейік болды. Бота, өз жауабыңды бер. Өзіңнің ғана шешімің, өзіңнің ғана ойың. Мен үндемей отырмын, байқа. Жауабым жоқ, Ербол. Бүйтіп, мен бәрінің алдында мен сөз сұрамаймын. Бір рет танысамыз, шаке. Отыр, отыр. Бір рет танысамыз, бір рет ортадамыз. Ербол, Ербол. Қараш, бір мүмкіндік, бір мүмкіндік берді маған. Бота білеме бота? Қараш? Е, бота бір мүмкіндік берді ғой маған. Келдің де, Ербол, қараш енді. Әдемі жа басын бастадың, келдің, қасына келдің, сезімің білдіріп атсын. Айланып бар, отырасаң не? Жүр бота, танысамыз деп ортаға алып шықпайсың ба қызды? Шымылдық жабылсын.